Біз отырған Қазмедиа орталығында дәл қазір Астана Медиа Уик 2022 шарасы басталып жатыр. Биылғы жылдың тақырыбы «Жаңа дәуір, жаңа медиа» деп аталады. Түрлі бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері бас қосқан жиынның ел ортасында біздің әртесіміз Айдана Үсенбай да бар. Айдана, қайырлы таң. Биыл алаңнан қандай тың идеяларды ести аламыз? Қазір қалай ойласыз сіз? Көбінесе ақпарат, яки ақпаратты біздің аудитория қай жақтардан алады? Ресми бағанағы телеарналарда ма, жоқ әлде әлеуметтік желілерден көбірек алады ма? Қазіргі негізі 21 жылғы әлеуметтік сауалнама қорытындысы бойынша негізі 40-50% әлеуметтік желілерден алынады. Өйткені не үшін? Ол ыңғайлы. Тез жылдам және қол жетімді. Мысалы, әрбір тұрғының өзінің мобильдік телефоны бар, және ол жерде барлығында әлеуметтік желілер орналасқан. Және осы астрономиктің биылғы ерекшелігі метағалам дейміз ғой. Яғни осы әлеуметтік метағалам деген жалпы не? Метағалам дегеніміз ол интернет кеңістіктің жаңа кезеңі. Өйткені WhatsApp-тың, Telegram-ның, TikTok-ның, Instagram арқылы біз қалай өзіміздің контентімізді дайындаймыз, яғни адами қасиеттерге бағытталған өзіміздің еліміздің, отанымыздың ерекшелігіне байланысты қандай контент дайындаймыз, не ұсына аламыз, осыны қазір талқылайтын боламыз. Абек мырза, көп рахмет сізге сұхбатыңыз үшін. Құрметті көрермен, ескерте кетейін, шара 26 мен 28 аралығында өтеді. Оның соңғы күні интернет, теле және баспасөз журналистері арасында үркер сыйлығы табысталады деп айтылып жатыр. Студия мендегі ақпарат осы. Рахмет. Айта кетейік, Астана медиа апталығының жиынынан тікелей байланыста Айдана Үсенбай болды.